Нарықтың монополиялануына жол беруге болмайды. Сонымен бірге өнім өндірушіден тұтынушыға дейінгі аралықтағы бағаның бәріне бірыңғай бақылау жасау қажет. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев биылғы жолдауында еліміздің ауыл шаруашылығы әлеуетін арттырып, халықтың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуді шегелеп тапсырды. Азық-түлік бағасын тұрақтандыру үшін облыста қандай шаралар атқарылып жатыр? Журналистердің бұл сауалына облыс әкімінің орынбасары Бақыт Жаханов жауап берді. Өңірде көтерме тарату орталықтарын салуға басымдық берілу керек деп есептейді. Бүгінде азық-түлік тауарының 29 түріне тұрақты түрде мониторинг жүргізілуде. Бұл тізбені шартты түрде 3 топқа бөлуге болады. Бірінші топ қамтамасыз етілуі 100 және одан да көп пайызды құрайтын азық-түлік тауарлары. Бұл тізімдегі күріш пен тұз өнімдері, нан, қызанақ және қияр мен жергілікті тауар өндірушілер толықтай қамтамасыз етіп отыр, деді Бақыт Жаханов. Өнімнің 14-ті сырттан тасымалдануда. Оның ішінде құс еті, жұмыртқа, сары май, өсімдік майы, қант, қарақұмық, макарон өнімдері бар. Азық-түлік қамтамасыз ету балансының негізінде біз өз өндірісімізді ұлғайтатын боламыз. Бұған сәйкес біз алдағы 5 жылдың ішінде 56,1 миллиард теңгені құрайтын 42 жобаны іске асыруды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар азық-түлік бағасын реттеуде де көтерме тарату орталығының маңыздығы өте жоғары. Аталған жұмыстарды іске асыру өз кезегінде азық-түлік бағаларын ұзақ мерзімде тұрақтылығы мен алқаптан сөреге дейін тауар айналымын қамтамасыз етіп экспортқа жіберуге өз септігін тигізетін болады.